Мен Әлмұрат Жақашұлы, Қазақ қаласынан келдім мына Ақсәуле мед клиникасына. Сол февральдың 2-сінен бастап осында жатырмын, 20 күн болды. Әдепкі 10 күндікте мен аяғым ісіп келген тұғын. Соны мына Әсет Шайзат ханымға, невролог Жұпар дәрігер екеуі аяғымды ісігін қайтарып, жақсы нәтиже беріп, содан 10 күннен кейін реабилитацияға Жансая Бақытжанқызына жолығып, сол кісіден ем алдым. Әдепкі күннен уже нәтиже бола бастады. Әдепкі 10 күндікте қазір айтса, 10 күн болды реабилитацияға жатып шыққаныма. Аяғым баста 90 градуспен келген, қазір 119 градусқа айналып, өзінің орнына келді. Осы клиниканың дәрігерлеріне, бүткіл медсестралардың бәріне алғысымды айтамын. Өте жақсы қарады. Қай жерде жүрсе де, еңбектерінің жемісін көрсін, бақытты болыңыздар, аманшылық болсын.